Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың Мәскеуге сапар барысында бірқатар маңызды келісім жасалып, екі ел арасындағы саяси-экономикалық байланыс жаңа белеске көтерілді деп санайды сарапшылар. Ендеше, әлемдік экономика және саясат институтының сарапшысы Жұмабек Сарабековті сөзге тартып көрейік. Ол қазір Zoom арқылы тікелей эфирге қосылып отыр. Қайырлы таң, Жұмабек мырза, бірден сұраққа көшсек. Енді кешегі бірнеше сағатқа созылған келіссөзде 10 шақты келісім жасалды. Бұл Қазақстан мен Ресей арасындағы саяси-экономикалық байланыстың жаңа сипатқа ие болғанын көрінісі ме? Қарылтан, мен естіп тұрсыз ба? Я естіп тұрмын. Әрине қол қойған келісімдер екі жақты қарым-қатынасты әрі қарай тереңдетеді, дамытады, бірақ мүлдем жаңа бір деңгейге шықты, немесе мүлде бір жаңа сипатқа ие болды деп айта алмаймыз. Себебі бұған дейін де Қазақстан мен Ресей өте тығыз экономикалық байланыстарды дамытып келді. Мысалға Ресей бүгінгі таңда Қазақстан үшін ең басты сауда серіктестерінің бірі. Одан бөлек инвестициялық байланыстар бар. Осы соңғы жылдардың ішінде 17 миллиард долларға доллардан асып жығылады Ресейдің инвестициялары. Одан кейін Қазақстан мен Ресей Еуразиялық экономикалық одақ аясында бірге жұмыс жасап отыр. Сондықтан бұл келісімдер баланстарды әрі қарай дамытады, бірақ мүлдем жаңа деңгей туралы біз әзір айта алмаймыз. Сонда қандай стратегиялық маңыз бар деп ойлайсыз? Стратегиялық маңызы ол бұл жаңа салалардың дамуы. Әсіресе атап кететін нәрсе ол білім беру саласындағы жаңа келісімдер. Одан кейін ойландыратын мәселе ол атомдық энергетика бойынша келіссөздер. Бір қызығы, бұған дейін президент мырза ол атомдық энергетиканы дамыту ол қоғам деңгейінде талқылану керек деген мәселе деп айтқан болатын, бірақ ақорданың соңғы қадамдарына қарасақ бұл мәселе шешіліп қойған сияқты. Себебі бұған дейін де үкіметтің кеңейтілген отырысында атомдық энергетиканың қаншалықты маңыздылығы екендігі туралы айтылса, Ресеймен келіссөздердің барысында Росатоммен меморандумға қол қойылды. Одан кейін Ресейдің басты ядролық технологиялар бойынша университетімен, яғни МИФИ-мен ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылды. Яғни ол өте ойландыратын мәселе. Түсінікті. Енді сонымен қатар ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымы бітімгерлік миссиясы Қазақстанға тағы да келеді деген сөз шықты. Әрине оқу жаттығу өткізу үшін. Сіздіңше бұл халықаралық қауымдастық алдында Қазақстанның беделін көтеру үшін жасалып отырған ишара болуы мүмкін бе? Біріншіден бұл бітімгерлік миссиясы емес, Қазақстан келейін деп жатқан. Ол жалпы кезекті оқу жаттығулар. Иә, бұл жерде дұрыс анықтама беру керек. Мұндай оқу жаттығулар жыл сайын әрбір мемлекетте өтіп тұрып, мысалы өткен жылы осыған ұқсас оқу жаттығулар Тәжікстанда өткен болады. Әрине, егер енді сұраққа оралсақ, әрине Ресеймен жалпы ұжымдық қауіпсіздік ұйымымен байланыстар дамытқан жақсы, бірақ меніңше Қазақстан үшін әсіресе қазіргі жағдайда геосаяси тепе-теңдікті ұстап қалу үшін батыстағы, шығыстағы, оңтүстіктегі алыс және жақын көршілерімізбен де байланыстарды жаңа серпінмен дамытуымыз керек. Себебі қайталап айтамын, ол біздің геосаяси тепе-теңдігімізді сақтап қалу үшін керек. Сондықтан меніңше алдағы уақытта осы Ресеймен немесе посткеңестік кеңістікпен шектеліп қана қоймай, мысалы Азияда Корея деген мемлекет бар, Жапония деген мемлекет бар, одан бөлек Еуропа мемлекеттерімен немесе мысалы оңтүстік бағыттағы мұсылман мемлекеттерімен ынтымақтастықты жаңа деңгейге шығару керек. Сол кезде меніңше ол біз үшін өте тиімді болады. Демек, еліміз үшін көп векторлы саясат әлі де маңызды. Әрине. Иә, көп рахмет. Бізбен тікелей байланысқа шығып, сұрақтарымызға жауап бергеніңіз үшін алғыс айтамыз. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейік. Тікелей байланыста әлемдік
экономика және саясат институтының сарапшысы Жұмабек Сарабеков болатын. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз.